сеул мен нұрсұлтан бірлесіп жерді қашықтан зондтау спутниктерін шығаруды жоспарлап отыр айта кетсек, қос тарап ынтымақтастығының тағы бір жаңа бағыты ғарыш өз кезегінде қазақстанда жерді қашықтан зондтайтын он сегіз жер серіктерін топтастыруды жоспарлап отыр ал жақында корея байқоңырдан жер сергін жіберді оның негізгі бөлшектері таңғы шық елінде жасалған мы все таки хотели бы рассмотреть корейске участие корейских компаний біз кореялық компаниялардың тек бөлшектер жеткізуші ретінде емес сонымен бірге осы жобаға бірлесе инвестиция салуын қалаймыз saтрек компаниясы спутниктерді ғарыштық аппараттардан бақылауымен танымал Екелдің әлеуетімен әлеуеті мен біріктіре отырып әлемдік нарықта геоақпараттық өнімдермен шығуға мүмкіндік бар алғашқы қадам қашықтан зондтау суреттерін өңдеу бойынша тәжірибе алмасу болады екінші қадам серіктестіктерді өндірістік ынтымақтастыққа шақырамыз кореялық компаниялар авионика пайдалы жүктеме оптика өндірісінде өте мықты ал біздің борттық компьютерлер түрлі сенсорлар және қызмет көрсету жүйелері бойынша жақсы тәжірибеміз бар сонымен бірге екі жақ энергетика минералды ресурстар саласындағы ынтымақтастықты кеңейтуге ниетті қазақстан мен корея елдерінің өкілдері шымкентте базалық май шығаратын зауыттың құрылысы сондай ақ елімізде газ құю станцияларын салу жобасын арттыру жөніндегі бірлескен жобалармен бірге атом энергетикасы мен металлургия саласындағы серіктестік келешегін талқылады он жыл ішінде қазақстан мен корея атом энергетикасы саласында мықты серіктестік орнатты соңғы келісімшарт жиырмасыншы қаңтарда жасалып жиырмасыншы наурызда сәтті орындалды сондай ақ біздің еншілес компаниямыз және кеhнp арасында екі жылдан екі мың жылға дейін уран жеткізу бойынша ұзақ мерзімді келісім шарт бар поставки по двадцать жүз тонна ферросилиций шығаратын зауыт салу жобасы қарастырылып жатыр бұл металлургия саласы үшін маңызды шикізат шамамен үш жыл бұрын тапсырыс берушімен келіссөз бастадық және осы күнге дейін талқылауды жалғастырдық нәтижесінде былтыр қарашайында айында пандемияға қарамастан қазақстан мен корея үкіметтерінің арқасында бізге он адамдық делегация келіп жоба құру туралы келісімшарт жасалды қазіргі уақытта негізгі дизайн қаралып жатыр маусым айының ортасында онға жуық қызметкеріміз жобалауды талқылау үшін қазақстанға аттанады екі алдағы уақытта орман шаруашылығы саласында да агроөнеркәсіптік кешен және сумен жабдықтауды цифрландыру саласында өзара тәжірибемен алмасуға ниетті